Бүгінде шетелге баратын қазақтар күн сайын көбеюде. Бірі жат елге саяхаттап демалу үшін барса, енді бірі жырақта жұмыс істеп нәпақасын табуда. Құрлық асып құлпынай теріп, шетел асып жұмыс істейтіндер кім? Жат елде мүмкіндік іздеген азаматтар жайында толығырақ жырақта бағдарламасында. Соңғы уақытта әлемдік ірі алпауыт компанияларда жұмыс істейтін қазақ жастарының қатары артып келеді. Еліміздің қыз-жігіттері Америка мен Европа, Шығыс Азия елдерінде IT, шоу-бизнес, кино секілді салаларда табысты еңбек етуде. Сонымен қатар шетелдік әуе компанияларда бортсерік болып жүрген қаракөздерімізде жетерлік. Солардың бірі Оман Сұлтанатында тұратын Еңлік Төлегенова. 3 жыл Оман Айрде жұмыс істеген кейіпкеріміз бүгінде йога тренер болып қызмет етуде. Құрметті көрермен, жақта бағдарламасының кезекті санында сонау Оман Сұлтанатымен тікелей байланысқа шықтық. Бүгінгі кейіпкеріміз Еңлік Төлегенова Оман Сұлтанатында 8 жылдан бері жұмыс істейді. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіз бе, Еңлік ханым? Саламатсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім керемет. Ең алдымен бізге дәл осылай тікелей байланысқа шыққаныңызға алғыс айтамыз. Алғашқы сұрақ, ол әрине дәл осы Оман Сұлтанатына қалай бардыңыз, қашан бардыңыз сол туралы болса? Оман Сұлтанатына мен 2016 жылы осында көшіп келдім жұмысқа. Келген жылы Қазақстан Республикасының елшілігінде, осы Оман еліндегі елшілігінде 3 жыл жұмыс атқардым. Кеңсе меңгерушісі болып. Кейін елге қайтатын Оманға келген кезде өзім ойлағам, осы 2 жыл жұмыс жасап, сосын кейін еліме қайтамын деп. Бірақ сол жұмысым біткеннен кейін осы Оманның авиалиниясы Оман Air деген конкурс өткізіп жатты. Сонда біз қазақ қыздар, осында қырғыз қыздар, өзіміз құрбылар барып, сол конкурсқа қатысып көрдік. Конкурс бірнеше этаптардан тұрды. Сол конкурстан өтіп кеттік. Мен өтіп кеттім қыздардың арасында. Сосын кейін олар бізге жұмыс ұсынды, тұратын жер, барлық жағдайы жасалған жұмысшыларға. Сондықтан келісіп, тағы да мен 3 жылға сол Оман Айрда стюардесса болып жұмыс жасадым. Оманға бірінші рет келген кезде мен 24 жасымда келдім Оманға. Оман Айрда осы мен 27-ден 30 жасқа шейін істедім. Қазір 31-демін. Тамаша. Дәл осы Оман Сұлтанатына көшемін деген кезде, жалпы осы елге жұмысқа кетер кезіңізде ата-анаңыз қарсы болмадың ба? Ол жағынан қорқынышты болды, әрине. Интернеттен оқыдым, көбінесе бұл ел мұсылман елі ғой. Сондықтан әке-шешеме ол жағынан қиын болған жоқ. Өйткені бұл жақта қылмыс, ұрлық, зорлық, ондай нәрселер жоқ. Түнгі өмір, ондай нәрселер жоқ. Бір-біріне жаман адамдар жоқ. Ең қауіпсіз елдердің бірі Оман. Интернетке кіріп оқысаңыздар, сразу шығады. Қауіпсіз елдердің, 5 қауіпсіз елдердің қатарына кіреді. Сондықтан ол жағынан қорқыныш болған жоқ. Кейін келгеннен кейін бәрі расталды сол оқығаным интернетте. Адамдары да мейірімді, жақсы. Ауа райы жақсы, жылы, өмірі қыс жоқ. Сондықтан әкешім, конечно, келісті. Тем более мен жұмысқа елшілікке келдім ғой, елшіліктің өзіміздің қазақтармен жұмыс жасадым бірінші жылда. Сондықтан олар келісті. Енді жалпы Оман еліне барған кезде сол елдің мәдениетіне сіңісу қаншалықты қиын болды, сол туралы айта кетсеңіз. Қазақстаннан қандай айырмашылықтар бар? Қиындықтардың бірі алғашында әрине тіл болды. Тіл бізден мен ағылшынша университетте оқығанмен практика болған жоқ, мен Астанада ағылшынша сөйлескен жоқпыз. Осында келіп бірінші жыл сол олар мысалы арабтар бұл жақта ағылшын мен арабша қатар біледі. Бізде қазақстанда орысша мен қазақша сөйлесе, арабтар ағылшынша и арабша сөйлейді. Бірақ арабша ағылшындары енді керемет андай таза ағылшын тілі емес. Сондықтан олар түсінбейсін, мені түсінбей, басында сол тіл жағынан қиын болды. Ал мәдениеті қазақтардың біздің немізге негізі ұқсайды. Жарағы ислам дініміз бір, сосын кейін көп деген традициялар жарағы бәрі көбінесе бірдей қазақстандықтармен.
Еңлік Төлегенова Жетісу облысы Шарал қаласында туып өскен. Мектепті тамамдаған соң Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің филология факультетінде білім алған. Бүгінде ол қазақ тілінен бөлек ағылшын, араб, орыс және түрік тілдерін жетік меңгерген. Алдыңғы қатарлы алып компанияға небәрі 24 жасында жұмысқа орналасқан. Енді дәл осы стюардесса мамандығына сол уақытта жұмысқа тұру қаншалықты қиын болды? Мысалы, қалай өттіңіз конкурстан? Конкурсқа қатысқан кезде бірінші ағылшынша тест тапсырасың, 75 сұрақ. Сол тесттан өткеннен кейін екінші турға өтесің. Екінші турда тексереді, үстіңде тату болмау керек. Бетіңде дақтар жоқ болып, бетіңде қолыңда соны тексереді. Кейінгі этап өзіңді таныстырасың. Интервью болады, бетпе-бет сұрақтар қояды, мақсаттарыңды сұрайды. Содан өтсең, үш ай курсына өздері оқытады, стюардесса болуды, үш ай таң өтсең кешке дейін өздері оқытып, өздері тұратын жер береді, көлік береді. Сол үш айдан кейін сертификатыңды алып, жұмысқа кірісесің. Әуесерік бүгінде сұраныстағы мамандықтардың бірі. Жалақысы жоғары, саяхаттап жүріп, өте жақсы қаржы табуға болады. Әртүрлі адамдармен жұмыс істеп, өзіңнің тұлғалық дамуыңа көңіл бөліп, жаңа қабілеттер мен дағдылар қалыптасады. Сондай-ақ бұл мамандық иелеріне әуе билеттерін жеңілдікпен алуға мүмкіндік қарастырылған. Дегенмен кемшіліктерінде айта кеткен жөн. Ұшып қону қысым денсаулыққа қатты әсер етеді. Сондай-ақ уақыт белдеулері әртүрлі елдерге бару арқылы тұрақсыз режим пайда болады. Жалпы негізінде стюардесса болу қыз баласына бір қиын жұмыс емес пе? Жұмыс әрине ауыр. Ұйқың мазасыз кетеді, дұрыс ұйықтай алмайсың, көп-көп ұшып-ұйықтап режимің сондай болып кетеді. Басқа елге барған кезде уақыт айырмашылығы да қиын болуы мүмкін. Бірақ плюстары да көп, страховка болады бүкіл елде тегін емделуге. Сосын кейін 90% скидка бүкіл отбасына авиалинияларға шуғары беру әуе билеттеріне. Сосын кейін сол басқа елдерді қыдырып, аралап, достар кездестіресің. Саяхаттайсың. Осы стюардесса жұмысының бір жақсы жағын айта кетсем, басқа ұлт азаматтарымен жұмыс жасайсың. Олардың мәдениетін, тілін, тарихын білуге мүмкіндіктер бар. Мысалы, біз әр рейсқа шыққан кезде әр түрлі ұлт азаматтар болады. Мысалы, Индияның қыздары, Оман мемлекетінің осы арабтары, Индонезия, Филиппины, Таиланд қыздары көп. Сербияның, Европадан да қыздар көп осында жұмыс жасайтын. Мен бір қыздармен сөйлесіп отырған кезде естіп отырсаң историяларын. Олар осы стюардесса болып Оманияда жұмыс жасағандарына 20 жылдай болған адамдар да бар. Еңлік Төлегенова бүгінде бір баланың анасы. Декреттік демалысында йога жаттықтырушы мамандығына бет бұрған. Спортқа жақын болғандықтан бұл саланы алып кету қиынға соқпаған көрінеді. Алдағы мақсаттарының бірі Оман Сұлтанатында спорт кешенін ашу. Енді 8 жылдан бері дәл осы мемлекетте өмір сүріп жатсыз. Қазіргі таңда қандай кәсіппен айналысасыз? Қазіргі таңда сол мен енді стюардесса болып жұмыс жасағаннан кейін тұрмысқа шықтым. Тұрмысқа шыққаннан кейін жұмысымды тоқтатуға шешім қабылдадым. Қазір бір жасар қызым бар, бір жас үш ай. Баламен пока үйдемін, но болашақта өзім бір бизнес ашсам ба деп ойымда бар. Осында андай турлар дайындап, адамдарды осында шақырып, өйткені барлығы Дубайды білет, Дубай 500 километр шақырымдық жерде, бірақ Оманды ешкім көбісі біле білмейді. Сондықтан бұл қазақтарға, басқа елдің ұлттарының азаматтарына таныту Оманды жақсы болатын еді. Ал дәл қазіргі таңда, дәл осы Оман мемлекетінде қазақстандықтардың саны қанша, қазақстандықтар көбісі қандай кәсіппен айналысып жатыр? Қазақстандықтар 60-70, 100 адамдай шығатын шығар уже бала шағалары мен отбасыларын санаған кезде. Көбінесе қазақ отбасылары осында істейтін мұнай компанияларын тұр жасайды, жұмыс жасайды. Қазақстанда Ақтауда бір мұнай компаниясы бар, солар осы Оманның компаниясымен бірге
жұмыс жасайды, сондықтан олар ауысып қақтады үшіл осында оманда істеп. Сондай бар. Сосын жас қыздар бар, қазақ қыздар. Салондарда жұмыс жасайды, гостиницаларда, ресепшнда, хостес ретінде. Мұғалімдер бар ағылшын тілінен. Стюардесса қыздар бар тағы да, қазақ қыздар. Яғни қазақстандықтар Оманға барса, кез келген кәсіптің басын ұстап жұмыс істеп кете алады. Я, егер тілді білсеңіздер, ағылшын тілін үйреніп келсеңіздер, кәсіп деген жетеді.